астана жылнамасында есімдері алтын әріппен жазылған екі әйгілі абызымыз бар әбіш кекілбаев пен оралхан Бөкиев. 1994 жылғы алтыншы шілде күні парламент депутаттары ел ордасын алматыдан ақмолаға көшіру туралы сауалды қолдап дауыс береді парламент төрағасы әбіш байып қаулыға қол қойып оны көшті бекітті сол себептен алтыншы шілдені астана күні дейміз ал одан екі жыл бұрын 92 екінші жылы жиырма жетінші шілдеде қазақ әдебиеті газетінде бас редактор оралхан бөкей астананы ақмолаға көшірейік деген үлкен мақала жариялады абылай хан мен кенесары хан ордасы болған қасиетті қараөткел жерінде хан батыр қаракерей қабанбай мен қан Жығалы бөгенбай батыр кесенелері бар сарыарқа қазақтың кіндігі әрі жер ортасы деп жазылған сол мақаласында бас редактор оралхан бөкейдің ұйымдастыруымен апта сайын қазақ әдебиеті газетінде зиялы қауым жеріміз бен елімізді қорғап сақтаудың бастамалы астанамызды ақмолаға көшіру қажеттіл қағидасы деп бір ауыздан қолдау білдірді қаладағы қазақ саны сол жылдары 18% сегіз қана болған 25 жылда сексен бір процентке жеттік астана қазақстандық өрлеу дәуірінің басы дедік халық ұлы кешті қолдады үкіметке салмақ салмай өз қамын өздері жасады қазақ елі жиырма бірінші ғасырға дүние әлем жұртына ұялмай көрсет алатындай ордасының туын тікті осы жылдар аралығында астанада сан рет ғаламдық халықаралық жиындар өтті аптада да ел ордамызда бауырлас қалалар форумына президентіміз қатысып сөз сөйледі елорданың жылнамасы тәуелсіз қазақстанның шежіресімен тығыз астасып жатыр шын мәнінде астананы көшіру геосаяси тұрғыдан өте дұрыс қадам болды бұл халқымыздың болашақ тағдырын айқындаған аса маңызды және дергезінде қабылданған тарихи шешім тұңғыш президенттің осы бастамасы жаңа ұлттық идеяға айналды бұл шешім еліміздің халқымыздың ұлттық мүддесіне сай келгеніне ешқандай күмән жоқ сондықтан бәріміз нұрсұлтан әбішұлы назарбаевтың бұл саладағы еңбегіне лайықты әділетті баға беруіміз керек әділетті қазақстанда ақты ақ қараны қара дей қажет басқа сөзбен айтқанда ненің шындық ненің өтірік екенін ажырата білу керек бұл еліміздің болашағына тікелей қатысы бар мәселе